Стамбулда Мармара Грубу стратегиялық зерттеу орталығының ұйымдастыруымен 20-шы Еуразиялық экономикалық саммит өтті. Биылғы алқалы жиын жол айрықта қалған адамзат тақырыбына арналды. Әлемнің 40 елінен 300-ге жуық мемлекет пен қоғам қайраткерінің басын қосқан келелі отырыста халықтар арасында дінаралық және мәдениетаралық диалогты нығайту, әсіре ұлтшылдық және нәсілшілдікпен күрес мәселелері кеңінен қозғалды. Халықаралық сарапшылар Сириядағы азаматтық соғыстан Еуропа елдеріне бас сауғалаған босқындардың тағдырына ерекше алаңдаушылық білдіріп отыр. Өйткені мамандар тілі, діні, мәдениеті мен руханияты бөлек бір ортадан екіншісіне сіңісу ұзақ жылдар бойы қалыптасатын күрделі үрдіс. Оның барысында халықтар арасында өзара толеранттылық аса маңызды. Егер қоғамда түсіністік пен үйлесімділік болмаса, келешекте ол әлеуметтік қақтығысқа әкелуі ықтимал дейді. Сириядағы сұм соғыс еуропалықтар үшін қайғы қасірет қанша ұзақта болса, оның зардабы сізді де айналып өтпейтінін жақсы аңғартты. Себебі бүгінде миллиондаған халықтың Еуропаға бас сауғалауын бұл өзекті мәселеге уақытысында мән беріп, сол жерде шешпеуінің туындап отырғанын түсінуіміз тиіс. Енді іс насырға шапқанда оның салдарымен күрес жүргізілуде. Қазір босқын балалардың ертеңіне алаңдауымыз керек. Бұл балалар паналаған елдерінде сапалы білім алмаса, қоғамнан оқшауланып, мейірім тәрбие көрмесе, онда 5-10 жылда радикалды ағымдардың жетегінде кетуі қаупі бар. Оларды қайта бауырына басып, сол ортаның ажырамас бөлшегінде етіп, өсіп жетілдіру маңызды. Дүния бір хаос яши. Әлем елдері бей-берекетсіз аласапыран заманды бастан кешуде. Бұл сұмдықты дін атын жамылған қандығол қылмыскерлері жасауда. Сондықтан біз саммитке дәстүрлі дін өкілдерімен көпке танымал тұлғаларды арнайы шақырып, бір үстелдің басына жидық. Олар адамзатты дінаралық және ұлтаралық татулыққа шақырып, соғысыз бейбіт әлем құруға үндеу жариялады.